Юхудан оянып, Алматы арнасын қосып, таңғы студияны көруге дайын отырған барша көрерменге қайырлы таң! Сәлем, сәлем, достар! Бүгінгі күн берекемен ұрысқа толы болсын. Иә, алдағы бір сағатта біз пайдалы кеңес, қажет ақпарат айтамыз, әрі сыйлық ойнатамыз. Иә, сондықтан да, достар, назарларыңыз тек қана бізде болсын. Таңғы студияның кезекті шығарылымын біз бастаймыз! Күнтізбе 7-ші маусымды көрсетіп тұр, бүгін сәтті күн сәрсенбі. Ал достар, сәрсенбіде ойға алған жоспарларыңыз сәтімен аяқталсын. Күн сіз күтпеген ғажайыптарға толы болсыншы. Иә, Перизат, сәрсенбіні Меркурий күні деп атайды. Бұл күнді білім алып, бұл күнде енді білім алып, жаңа қырларыңды ашуға арнаған жөн екен. Охо, енді жалпы Меркурий ол сөйлеу өнерімен, өзгелермен тіл табысу планетасы екен да? Сондықтан бүгін жақындарыңызбен тілдесіп, жаңа дос табуға өте қолайлы күн. Ал егер ірі зат сатып алуды көздеп жүрсеңіз, онда жоспарыңызды бүгін жүзеге асырыңыз. Себебі біріншіден сәрсенбі сәтті күн, екіншіден Меркурий планетасы сауда саттықтың жақсы өтуіне жауапты дейді астрологтар. Ендеше достар, сәрсенбіні қызық әрі көңілді өткізуге тырысыңыздар. Әзет, Әсет, Әзет деп осені. Сәлеметсіз бе, Әсет атын. Қамыз олай, таныс қамына қуаныштым. Сонымен қатар, бүгін әлем халқы азық түлік қауіпсіздігі күн атап өтеді екен. Ой, бәрекелді. Иә, 2018 жылдың 90 айында Біріккен Ұлттар ұйымының бас ассамблеясының резолюциясы қабылданды. Міне, сол кезден бастап азық түлік қалай өсіріледі, оған не қосылатынына ерекше назар аудару көзделген. Енді мамандардың айтуынша, адамзаттың тұрақты дамуы дұрыс тамақтанумен тікелей байланысты. Сол себепті қандай көкөніс немесе дақылдан ас дайындайтынымыз өте маңызды. Иә, осы датаға орай тілшіміз Аружан Ербатыр тамақтану қауіпсіздігі туралы сюжет әзірлеген екен. Бірге көрейік, достар! Әр адам қауіпсіз әрі қоректі азықтіліктің жеткілікті мөлшерін тұтынуы тиіс. Алайда әлемнің әрбір 10-шы тұрғыны ластанған өнімді тұтынғаннан кейін ауыратын анықталды. Осындай жағдайлардың алдын алу үшін арнайы маманға жүгіндік. Адам баласының ағзасындағы аурудың 90%-ның негізгі себебі тамақ. Содан болар дана қазақ ауру астан деп бекер айтпаған. Ал сол асқа қатысты қауіпсіздік ережелері барын білесіз бе? Қауіпсіздік сақтау шараларын ұстану үшін ең алдымен ас бөлмедегі ыдыс-аяқтың сапасы мен ауа тазалығына мән беру керек. Ең дұрысы ағаштан, әйнектен және керамикадан жасалған ыдыстарды қолдану. Ал қоректік заттардың ішінде майларды дұрыс пайдалану маңызды дейді маман. Тағам танау қауіпсіздігін сақтау ретінде ең бірінші ас үйімізден бастайық, бөлмемізден. Бөлмемізде күнделікті қолданатын ең көп нәрсе майлар. Майлар біздің ағзамызға қажетті. Өйткені біздің миымызда, біздің өтімізде, біздің буын арасындағы тіпті әуелі тайғанақтық сұйықтық заттарымыздың барлығында майдың рөлі ерекше. Бірақ қандай май болғаны маңызды. Қазіргі уақытта трансмайлар деген актуалды тема бар. Өйткені біздің алып отырған сұйық майларымыз өсімдік майларының көбінің құрамында сутегі молекуласынан алынған химиялық қоспалар бар. Бұлардың барлығы қыздырған кезде, яғни қорған кезде тіпті жоғары канцерогендік рак тудырғыш элементтер құрайды. Тағам дайындағанда омега-3, кокос майы және сары май сияқты табиғи өнімдерді қолданған дұрыс. Өйткені бұл майлар қатты қыздырғанда қауіп тудырмайды, әрі молекула құрамын өзгертпейді екен. Көкөністерді жегенде қандай қауіпсіздік ережелерін сақтау керегін маманнан сұрадық. Қазіргі уақытта көкөністің өзін, жемістің өзін таңдап талғап жеу керек. Ең бірінші, көкөністе қазір бұрынғыдай витамин мөлшері өте төмен деп кеткен. Себебі білесіздер, топырақтардың айтылуға демалдырылуға тасталмайды. Сонымен бірге
тыңайтқыштардың табиғи емес, пестицид, гербицид қолданыла бастады. Сонымен бірге оларды піспей жинап алған үшін, оның витаминдері, дәрумендері жетілмей бұзылма үшін ерте жинап аламыз, жақсы сатылу үшін деген сияқты көптеген себептерге байланысты көкөністерде де пайда азайып барады. Көкөністерді жеуден бұрын 30 минут, ал жаңғақтарды жемес бұрын 8-12 сағат аралығында жылы суға салып, фитинді қышқылдардан тазартып алу керек. Сондай-ақ глютенді және сүтті азық-түлікті пайдалануда қауіпсіздікті ескерген жөн. Глютенге қарсы, бидайдың ішіндегі бұл элементке қарсы қатты сезімталдық целиакия деген ауруға шейін алып келеді. Ары қарай жалғастыра берсек, буын ауруларына, ішек ауруларына алып келуі мүмкін. Глютеннің зияндығы, энергиямыз көбейеді, дерматиттер, әртүрлі тері аурулар пайда болады. Ағзаға қауіп төндіретін тағамдардың бірі қан. Қантты мөлшерінен тыс жеу жағдайда остеопороз, қан диабеті ауруларына шалдығып, ұйқы безінің зақымдануына, жүрек қан тамырларының ұлғаюына және инсульт пен инфарктың жеделдеуіне әкеп соғады. Тағамтанудағы қауіпсіздік шараларын ұстану үшін ең қарапайымнан бастаңыз. Мәселен, күнді 2 шыны жылы сумен бастауды әдетке айналдырыңыз. Бұл сіздің бойыңыздағы түнімен жиналған токсиндерді шығаруға көмектеседі. Аружан өте дұрыс айтады. Ауру астан дегенді жадымызға сақтап алайық. Әрі тамақтану барысында сақ болайық, достар. Ал біз таңғы студияны ары қарай жалғастырамыз. Біз көрерменге сыйлық сыйлаудан жалықпаймыз ғой, Перизат, білесің, иә? Бүгін де сіздерге арналған сыйлығымыз бар. Я, достар. Жас ақын Айбол Абашевтың мінекей «Аң патшасы Арыстан» атты жыр жинағы жарық көрді. Мен туралы. Нағыз менің қызымның жасындағы балаларға өте қажет екен. Жинақта жабай аңдар туралы өлең тақпақтар жинақталған. Кітаптың түрі, қырғыз, өзбек тілдеріндегі аудармасы да бар. Иә, егер біз қойған сұраққа дұрыс жауап берсеңіз, осы жинақты сыйға тапсырамыз. Сондықтан қапы қалмаңыздар, достар. Ал енді бүгінгі сұрақ мынадай, мұқият тыңдап алыңыздар. Алматыдағы цирк қай жылы ашылды? Және оның архитекторы кім? Иә, қарапайым сұрақ, жауабын білсеңіз, дереу 275-0102 байланыс нөміріне хабарласыңыз, біз асыға күтеміз. Иә. Ал енді қазір бала тілі балайдарына кезек берейік, балалар жаңалық айтсын. Иә, көрейік. Сәлем, достар! Бүгін мен қызық жаңалық таптым сендерге. Осын қазір айтып беремін. Сендер менімен бірге болыңыздар. Әпкесе ренжімін. Достар, білесіндер ме, Абай облысының оқушысы қойшының жұмысын жеңілдететін машина ойлап тауыпты. Рың-рың, керемет, иә? Жем шөп науаға автоматты түрде салынып, су моторы арқылы құяды екен. Енді идея авторының кім екенін айтайын. Танысып қойыңыздар. Бекнұр, Айдарбек, Бекнұр. Жазғы демалыста жиыл ауылға барады екен. Атасына мал бағуға көмектесіп жүріп, осындай өнер табысты ойлап тапқан. Дос тарихыдағы ару деген ертегіні көрген шығарсыздар. Сол мультфильмді қорғанышты қылып түсіріпті, жақында көресіндер. Түсірілім тамыз айында Ұлыбританияда басталады деп отыр. Оқиғаның желісі бойынша Тали өгей шешесі жауыз қаншайымға кек қайтармақ. Бұл ұсы немен аяқталмақ. Діттеген ойна жете ала ма? Бірге көрейік. Келесі жаңалық менің көмеріме байланысты. Әнші Димастың клипі Таймс-сквердан көрсетілді. Бейнероликтің көрсетілімін әншінің ресми фан-клубы ұйымдастырды. 3 маусымда ақштың Нью-Йорк қаласындағы ең үлкен және әйгілі LED экрандарын бірінде көрсетілді. Бейнебаян бір күн ішінде әр 20 минут сайын LED экранда көрсетілген.
достар на TikTok трендте ал бірге билік. Перезат. Енді Адияның жаңалығын көріп. О, негізі, мына қызың қызы ғой негізі. Сол себепті Адия болашақта үлкен үміт күттіретін қыздардың бірі екен. Иә, кеше алғаш рет мінекей балалар жаңалығын жүргізіп отыр. 6 жасында үлкен жетістік деп ойлаймыз. Енді кішкене қиналдық. Әдемі шыққан сияқты. Жүргізу деген өте қиын ғой. Дегенмен де әдемі шыққан. Және де тәтті шыққан, сонда бір бетінен шымшып алатындай шыққан ғой. Кішкентай балалардың бәрі тәтті ғой енді. Достар, егер сіздер де бала жаңалық айдарына қатысқыларыңыз келсе, онда бізге хабарласыңыздар. Немесе инстаграмға жазыңыздар. Біз асыға күтеміз, достар. Ал қазір жарнамаға кезек берейік, ал сіздер арнамыздан алыстамаңыздар. Достар, Алматы арнасын тікелей эфирінде таңғы студия бағдарламасы біз әрі қарай жалғастырамыз. Достар, бүгін біз жас ақын Айбол Абашевтың «Аң патшасы Арстан» атты жыр жинағын ойнатып жатырмыз. Кітапты ұтып алу үшін сұраққа жауап беру керек. Ал сұрақ мынандай, Алматыдағы цирк қай жылы ашылды және архитекторы кім? Байланыс нөміріміз 275-0102. Асығыңыздар, достар, күтеміз. Ал енді студиямызға Айболдың өзі де келіп қалды. Таңғы студияның төрінде Айбол Абашев пен оның ұстазы Жазира Стамбекова. Қош келдіңіздер. Қайырлы таң, қалайсыздар? Қайырлы таң, Алматы арнасының таңғы студияның тұрақты көрермендері. Таң нұрлы болсын. Ой, бәрекелді. Айтқаныңыз келсін. Енді Айбол, Жазира ханым, «Аң патшасы Арстан» жыр жинағындағы туындылар қанша жылда жазылды? Енді жалпы бұл сұраққа өзім жауап бере кетейін. Енді сізге басынан айтатын болсам, яғни өзім 5-ші сыныптан өлең жазамын. Сол кезден бастап осы өлеңге деген қызығушылығым басталған болатын. Оған яғни бірден бір себепкер менің атам Абаш пен әжем Күлжәкенінің арқасы деп айтсам болады. Сол кісілердің берген тәрбиесі, сол кісілердің айтқан ертегісінің арқасында қазіргідей тың жақсы дүниелерді қолға алып бастап жатқаным сол кісілердің арқасы. Енді жалпы осы 5-ші сыныптан бастап өлеңдер жазғанда түрлі байқауларға қатыстық, түрлі мүшайраларға, республикалық байқауларға қатыстық. Содан шыңдалып қазіргі таңда, яғни бұл алғашқы кітабым емес, 3 кітапты жарыққа шығардым, яғни барлығы дерлік бұл балаларға арналған. Жалпы бұл өлеңдерді жазуға келетін болсақ, бұны мен 2020 жылдан бастап дайындадым. Өлеңдер қазақ тілінде жазылып, биылғы жылы енді мен Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетін тәмамдап жатырмын. Соған орай осы кітапта дипломдық жұмысыма тұспа-тұс келген деп айтсам да болады. Сонымен дипломдық жұмыс. Былай айтқанда бір оқпен екі қоянды атып отырмыз ғой. Енді дипломдық жұмысты сіз бердіңіз, ұстаз? Дипломдық жұмыстың тақырыбы 3-8 жас аралығындағы балаларға арналған өлеңдер жинағын шығару, басып шығару деп аталады. Айбол өзі бізде полиграфия мамандығында оқиды. Абай университетінде дизайн кафедрасы бар бізде. Дизайн кафедрасында сол полиграфия өзі полиграфия колледжін бітірген Алматы қаласындағы. Қазіргі таңда осы өзінің шығармашылығымен бірге кәсіби мамандығын екеуін ұштастырып жүрген білікті, білімді студенттеріміздің бірі деп айталамын. Сіз ұстазы боласыз, иә? Ұстазы, ғылыми жетекшісі, сабақ берген. Мамасы келіп тұр деп ойладың ба? Иә. Жоқ, енді көрермендер түсінбей қалмасын дегенім ғой, таныстырып отқаным. Жалпы мына жинақ басқа да тілдерге аударылған екен. Өзбек, қырғыз, иә? Өзбек, қырғыз, түрік тілдеріне аударылған екен. Аударма жасау қалай жүргізілді және бұл идея кімнің идеясы? Не себепті аударуды шештіңіз? Жалпы бұған келетін болсақ, біз аударманы жасауды, жалпы енді қазақ тілінде
шыққаннан көрі барлық тілдерді қамтысақ деген біз. Негізі бұл орыс тіліне де, одан қатар ағылшын тіліне де аударылған болатын. А бірақ та біз осы түркі әлемі деп жатамыз, түркі даласы деп жатамыз, соған түркі тілдес халықтар деп жатамыз. Соған орай қырғыз, өзбек, қазақ, сонымен қатар түріктерін қамтып жаздық, аударттық. Жалпы аударманы белгілі біздің аудармашыларымыз, яғни түрік тіліне аударған Шолпан Құдыс ағамыз, ол Түркия Республикасында тұрады, сол жақтың азаматы. Қырғыз тіліне Мысқал Дыныстанова, Қырғызстан Республикасында тұрады. Өзбек тіліне аударған Мұқымжан Нұрбываев, Өзбекстан Республикасында. Барлығы ағалық тілектермен осы өлеңдерді аударып, тегін аударып, жалпы әдебиеттің дамуына, балалар әдебиетінің дамуына өз үлестерін қосты десем де болады, теттей болсын. Енді Жазира ханым, сіз айтыңызшы, бұл енді дипломдық жұмыс қой, бұл жинақ, иә? Бір жағынан жаңағы бизнес дейді, үшінші жағынан балаларға қажетті дүние. Енді мұғалімдер қалай қабылдады, қандай баға беріп жатыр? Жалпы дипломдық жұмыс, осыған дейін дипломдық практика бар бізде. Практика барысында студенттер өздерінің криз защита деп жатамыз, алдын ала қорғауларын өткізді, практиканың есебін өткізді. Сол барысында кафедраның көлемінде, институттың бірінші кафедраның көлемінде, одан кейін институтымыздың көлемінде алдын ала қорғаудан өтті. Өте жоғарғы деңгейде деп жатыр. Себебі қазіргі таңдағы балаларды өздеріңіз де білесіздер, иә? Бірден орыс тіліне тілдер бейімделіп кетіп жатыр. Ал балаларды егер біз сәлде болса да тілдерін басқа тілдерге де осылай суреттер арқылы, кішігірім тақпақтар арқылы тілдерін қызықтыру негізгі мақсатымыз. Айболдың өзінің бағыты баған айтып отыр ғой, өлең шығарам, не қылам деп. Яғни соны дипломдық жоба, тақырыппен біз ұштастыра алдық деп ойлаймын. Ал ұстаздарымыз да оң бағасын беріп жатыр. Енді былай айтайықшы, былай Перизат қарап тұрсақ, мынау суреттерді де, өзімді сәлеметсіздер. Енді қараңыздар, бұл жерде суретті кім салады деген сияқты, ладно, енді ой, кешіріңіздер. Айбол тақпақ жазады. Аударатын адамдарымыз бар, сурет салатын адамдарымыз бар. Мынаны бүйтіп жабатын бізде заводтарымыз бар. Енді сол жағын толығырақ айтып кетейік. Айболды бағана айтып өттім ғой, полиграфия мамандығы деп. Яғни кітаптың басынан аяғына дейін мәтіні жазылғаннан бастап, ары қарай толық кітап өнімінің тұтынушының қолына жеткенге дейінгі бүкіл процесті Айболдың қасында бізде Мақсатұлы Береке және Амантаева Арайлым деген дипломдық жоба, бұл топтық жұмыс болып саналады. Айбол бұл жерде өлеңін жазып, басқа да жұмыстармен айналысса, оның қасында тағы да екі студент бар. Яғни олар біреуі иллюстрацияларын салуға көмектесе, екіншісі арнайы бағдарламаларда беттеу жұмыстарын жүргізді. Одан кейін енді қазіргі таңда Айбол қазір Абай университетіндегі полиграфия мамандығының алғашқы түлегі болып саналады. Бұғанға дейін бұл мамандығымыз енді бір мамандық жаңадан ашылды. Мамандық бұрындары енді политех деп айтамыз, Қаныш Сәтбаев атындағы Қазақ ұлттық техникалық университетінде болған. Мен өзім сол мамандықты бітіргенмін. Жалғастырып жатырсыз. Бірақ әйтеуір бір себептерге байланысты ол мамандығымыз жабылып, қазіргі таңда полиграфия мамандығы осы Абай университетінде Қазақстандағы жалғыз мамандық. Негізі өте қажетті мамандық. Керемет. Иә, өте қажет, иә. Өте қажетті мамандық. Кітап шығару, қай жаққа болмасын, қазіргі үлкен баспаларымыздың барлығы уже былтырдан бастап біздің түлектерімізге сұраныс салып отыр. Себебі полиграфия мамандығы ол бүкіл Қазақстанға қажетті мамандық деп. Енді Айбол, сенен сұрайыншы, полиграфия саласында жұмыспен қамту қалай? Енді жалпы полиграфия саласы дегеніміз бұл қазіргі таңда өткірде өзекті мәселелердің бірі болып саналады. Жалпы қазіргі таңда кітапқа қызығатын жас буын, өзіміз қатарлы жастар азайып бара жатыр. Соның осы әсері де кітап саласының дамуына өзіндік ықпалын етіп жатыр. Бірақ та соған қарамай қазіргі таңда мынау ата-аналарымызға рахмет айтқымыз келеді. Балаларын кітапқа тәрбиелеп қазіргі таңда
енді әлеуметтік желілерден қаншалықты шектеп жатыр, ол барлығы жұмыс барысына байланысты, ата-аналар жұмыста болғандықтан ішкім балаларды қастарында қарап отырған жоқ. Қолы босағанда менің өзімнің тәжірибемде ата-аналар көбіне кітап оқытып, осы балаларға сондай бір жақсы тәрбие беріп жатыр деп айтқым келеді. Енді Айбол, балаларға арнап өлең тақпақ жазу оңай емес. Сен қайдан шабыт аласың? Енді жалпы мен сіздерге бір қызық оқиғаны айтып кетейін. Шәкен Күмісбаев ағамызды балалар әдебиетінің атасы деп айтамыз. Ол кісі қазіргі таңда дүниеден озып кетті. Мен сол кісінің шәкіртімін. Яғни мен 6-7 сыныптар оқыған кезде ауылда 5-5 сыныптан өлең жаздым ғой. Сол уақытта белгілі бір себептерге байланысты ол кісі менің үйіме қонаққа келген болатын. Қонаққа келіп, сол кезде үйімізді түсіріп, ата-аналарымызды, ата-әжем түсіріп, одан кейін атам мен әжем таныстырды мені. Мына баламыз өлең жазатын еді, өлеңдерін қарап берсеңіз. Мен ол кезде енді мектеп баласы, ойын баласы, сонымен бұл кісі өлеңдерімді көрді. Өлеңдеріме баға беріп, сонымен ол кісі қайтты, нөмірін барлығын берді, бірақ та себептерге байланысты қол үзіп қалдық. Содан кейін осы колледжға түскеннен бастап, қайта ол кісімен табысып, ол кісі ары қаратай маған өлеңдерімді әрлеп, көмектесіп, өзінің ағалық, аталық ақылын айтып, жалпы жетелет десем де болады. Бәрі келді. Енді оқып, оқығың келеді екен, аң патшасы арыстанның африка мекені. Мен әсіресе басқа тілдегісін оқып, тілімді сындырып көрінгіп тұр. Алла базық етеді деп күшті. Қазір үйге барған ең оқиымыз. Енді мың дана екене таралымы. Енді оқып, кітапты қолына алып, өздерінің пікірлерін айтқан оқырмандар болды ма? Қандай пікірлер білдіріп жатыр? Жалпы енді бұл енді шыққаннан кейін міне 2-3 айдың жүзі болды бұлдың шыққанына. Әлі ауқымды бұның тұсау кесерін дейміз өткізген жоқ біз әлі. Жалпы сіздердің студияларыңызда бірінші болып біз беташарын жасап отырмыз. Беташарын жасап отырмыз. Балаларға жалпы таратылды, достарымызға, туыстарымызға. Ол кісілерде енді жақсы пікірлерін білдіріп жатыр. Сонымен қатар бұл кітапқа өте бір еңбегі сіңген адамдарымыз десек те болады. Ақын жазушы апайларымыз да бар. Яғни қасымда отырған Жазира апайымның да ықпалы зор. Үлесі. Одан кейін... Сіз қай аңды жазыңыз? Одан кейін дизайн кафедрасының аға оқытушысы суреттің салынуына өзінің пікірін білдірген Иман Бакиев Ернат ағамыз бар. Онымен қатар жазушы халықаралық Аялаш әдеби сыйлығының лауреаты Бақыт Мерекенов апайымыз жазушы ретінде өзінің пікірін білдірсе, жалпы енді мен ақын болғаннан кейін қанша мемлекеттермен тығыз байланыстамын. Қырғызстан Республикасының халық ақыны Тазагүл Закирова апайымыз осы кітапқа өзінің бағасын беріп, бірінші бетті қарасаңыздар, осы жерде орналасқан. Сонымен қатар алғы сөзді біздің Түркия Республикасы Түркі тарихи және мәдениет қорының жоба үйлестірушісі Әсел Лақаева апайымызға алғысымды білдіремін. Яғни түрік тіліне аударуға бірден бір себепкер сол кісі. Жалпы енді мен оқумен қатар кітап шығарумен шығармашылықтан бөлек өздеріңізге айтайын, Алматы қаласы орталықтандырылған кітапхана жүйесінің стратегиялық бөлімінің маманымын. Сол жерде қызмет жасай отырып, біздің басшылығымыз бар. Сол кісілердің осы таныстыруы арқылы, енді біріне бір адам себепкер ғой. Сол кісілер арқылы осы кісілермен танысып, арғаратай жұмыс барысын жүргізген жайымыз бар. Айболға қарсаң бір кітапханалар министріне ұқсап тұр. Енді қазірден бастап осындай керемет өнім шығардың. Алдағы жоспарлар қандай? Мен білмеймін, қазір 3 осындай кітап шығардың, е? Мүмкін болашақта қандай кітаптар күтеміз? Енді болашақта ірі, сонымен қатар мынау лирикаға толы өлеңдерімді шығарсам деген ойымда бар. Жалпы қалын переплетпен үлкен қып шығарсам деген арманым бар. Жалпы енді сіздерге... Бакалаврдасың?
бакалаврда. Магистратура түсесің бе, түспейсің бе? Жалпы енді осы жерде мен деп қойсаңызшы, жазыратқаныңыз. Мен мен айбол керек бізге. Сіздің айтқаныңыз өте орынды болды. Осы орайда біз Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетінің ректоры Дархан Нұрланұлына алғысымызды білдіреміз. Жалпы студенттерді қолдап, біз сияқты шығармашыл жастарды қолдап отырған деканымыз бар, проректорларымыз бар, сол кісілердің арқасы. Жалпы оқып жатқанымызда осындай бір баспалдаққа жеткенімізде сол кісілердің арқасы деп айтқым келеді. Енді жалпы сонымен қатар, былтырғы 2022 жылы желтоқсан айында қала әкімінің, яғни Ерболат Досаев мырзаның жас ақын жазушыларға арналған грантына ие болдым. 50 ақын жазушыға берілді. Ол мәдениет басқармасының басшысы Ғани Айдарұлының бастамасымен, ұйымдастыруымен жүзеге асқан болатын. Сол грантында иегер болдым. Сонымен қатар осы жылдың басында міне алдыларыңызда көрсете кетейін, Қазақстан Жазушылар Одағы мен Алматы қаласы әкімдігі мәдениет басқармасының қолдауымен жас қалам балалар әдебиетінің үздік туындыларының республикалық байқау өтті. Керемет, құттықтаймыз. Сол байқауда үшінші орынға иеленіп, күні кеше, яғни 1 маусым халықаралық балалар күнінде Көктөбенің төрінде бізді марапаттады. Жалпы осы орайда үздік туындыларды баспадан шығарған екен, осы мәдениет басқармасының қолдауымен. Яғни бұл жерде үздік туындылар, орынға ие болған туындылар өзінің көрінісін тапқан. Жалпы міне өздеріңізге көрсетіп өтейін. Бұл жерде сіздердің алдыларыңыздағы кітапта, яғни өлеңдер болса, бұл жерде жұмбақтар, және де ақымақтың ұраны, ақылдының ұраны деген екі өлеңіміз бар. Енді жалпы қызық болса, сіздерге бір жұмбақ жасырып көрейін. Көрейік. Даланы көп кезеді, көктегіні арбайды, тұмсығымен сезеді, құйрығымен алдайды. Ол не? Даланы көп кезеді, көктегіні арбайды. Көктегіні арбайды. Тұмсығымен сезеді, құйрығымен алдайды. Құйрығымен алдайды дейді. Түлкі емес па? Түлкі. Қырдың қызыл сылқымы кім біледі? Екінші жұмбақ кетті ма? Екінші. Қанша жұмбақ болады? Қырдың қызыл сылқымы кім біледі? Түлкіні. Әні. Бәрекелді. Секірсе де армапты, жүгіруге жарымапты. Балам ойнап кетпесін деп қалтасына салып алыпты. Кенгуру. Кенгуру, өте дұрыс. Сон сен жұмбақ. Мен жұмбаққа арналған адам ғой. Жұмбақпын ғой өзімде. Сонымен қатар, міне тағы да алдыларыңызға алып келіп отырмын. Яғни былтырғы жылы Қырғызстан Республикасының осында дипломына ие болдым. Яғни қырғыз ақын жазушыларының фонды. Сол кісілер осындай алтын қалам дипломмен марапаттаған жайлар да бар. Айбол, былай жазайықшы. Бір сөзден, я, керемет, бәрі күшті. Құттықтаймын сені. Бір сөзбен айтқанда Жазира ханымға рахмет қой, оны. Жазира апайыма рахмет. Рахмет. Үлкен алғысымды. Жазира апай, сізде бақытты шығарсыз, осындай шәкіртіңіз бар. Иә, әрине бақыттымын. Ертең қонақтар келген кезде үйіне Жазира ханым, менің осындай шәкірттерім бар деп айтасыз ғой, қуанып. Сонымен қатар айта кетейін, бұл дипломдық жобамызда болсын, бізге білім беруде өзіндік үлестері бар. Жанар Ершатқызы, Жанар Толыбаева апайымыз, осы кісілер біздің мамандықтың жілігін шағып майын ішкен апайларымыз. Сол кісілерге де алғысымыз шексіз. Оқытуда полиграфия саласының терең дамуына үлес қосты. Көп рахмет. Енді Жазира ханым, сіз экранға қарап қазір көптеген оқушылар мектеп бітіріп жатыр, түлектер түлеп ұшып жатыр. Соларды өзіңіздің кафедраңызға шақырсаңыз, неліктен келу керек ол полиграфия? Мен өзім барымы келіп кетті. Қысқа да нұсқа шақыру айтсаңыз. Рахмет сіздерге осындай мүмкіндік беріп отырғандарыңызға. Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университеті биыл 95 жылдық мерейтойын атап өтуге дайындалып жатырмыз. Бірақ Абай университетінің ішінде кішкентай ғана дизайн деген кафедра бар. Дизайн кафедрасы, жалпы дизайн бағытындағы сән дизайны,
сәулет дизайны, графикалық дизайны, және де мені өзіміздің студентіміз болып отырған полиграфия мамандығын бойынша студенттерді даярлаймыз. Бізде колледжден, колледж түлектеріне де гранттар ұсынылады. Сонымен қатар колледж студенттері 3 жылдық білім деңгейінде оқи алады. Көбінесе Абай университетін педагогикалық мамандық деп қабылдайды, біздің бар екенімізді көп мамандықтар білмей қалып жатады. Сондықтан, құрметті түлектер, егер болашақта дизайнер боламын десеңдер, дизайнның 3 саласы бар бізде атап өткендей. Және де мені елімізге өте қажетті мамандықтың бірі полиграфия мамандығы да бар. Осы мамандықты таңдасаңыздар, онда Абай университетінде есігіміз ашық. Сіздерге әрдайым қолдау білдіреміз. Ой, бәрекелді. Көп көп рахмет сіздерге. Келгендеріңізге алғыс айтамыз. Уақыттарыңызды бөліп, бүгінгі күндеріңіз сәтті өтсін. Ал құрметті достар, бізде жарнама, ал сіздер арнамыздан алыстамаңыздар. Алматы арнасының тікелей эфирінде ғажайып пен позитивке толы таңғы студио бағдарламасы. Ал студияда мен Перизат Алпыс және әріптесім Әзет десең. Әзет Арыстанбек. Иә, Перизат. Енді Әзет демекші. Иә. Әзет, тағы да таныс қояйық. Екеуміз күніне мың рет танысатын болды. Перизат, енді жұмыспен қамту орталығының мәліметіне сүйенсек, 10 мың жас бүгінде жұмыссыз деп тіркелген екен. Өкінішке орай. Иә, енді жастардың жұмыс тауып, еңбек жолын бастауына ықпал ету мақсатында кеше Алматыда Мансап күні өтті. Аха, шараға еліміздегі ірі компаниялардың өкілдері де қатысты, ал жастар жұмыс берушімен бет-бет тілдесіп, қандай талаптар қойылатыны, қандай міндеттер орындайтыны туралы білді. Дұрыс па? Сонымен қатар, достар, мамандар жас түлектерге түйіндеме толтырудың қыр-сырын үйретті. Оның өзі бір өнер. Былай қарап отырсаң. Жастарға жұмыс тауып беру мақсатында қалада карьера, яғни мансап орталығы ашылды. Сондықтан 18-35 жас аралығындағы жастар аталмыш орталықтың көмегіне жүгіне алады. Тамаша. Ал біздің тілшіміз Дүрия Қыдырбек студенттердің жұмысы аниматор мамандығының қыр-сырымен танысып қайтты. Ендеше сюжетке назар аударайық. Ничего не видно. Көп рахмет. Аниматор болу үшін ішкі мәдениет, психологиялық қырағылық, ән айту, би билеу қабілеті және ораторлық өнер қажет екен. Қайырлы таң көрермен, бұл ақпаратты бекер бөліскем жоқ. Бүгін әдеттегідей маманмен Бүркінайдар және мен аниматормын. Қазақ еліне плюс бір ару. Тағы тапсырыс келіп түсті, ендеше кеттік, қуаныштарын бірге бөлсейік, әсерлейтсейік, кеттік. Аниматор болып, қызмет етіп жатқаныма 10 минут болған жоқ, бірақ осының өзінде шаршадым. Ал ең үлкен қателігім биік өкшелі аяқ киім кигендігім. Ары қарай жалғастырайық. Аниматор болып, қызмет етіп жүргеніме шамамен 10 минут уақыт өтті, бірақ осының өзінде қатты шаршадым. Себебі бүгін Алматы қаласында ауа райы плюс 31 градусты көрсетіп тұр. Енді мынадай қалың киіммен жүрудің қаншалықты қиын екенін осының өзіне нақ түсіне беріңіздер. Кішкентай балалар қоштасып жатыр екен. Бізде келесі тапсырыс түскенге дейін демалыс. Кеттік. Перзентханадан нәрестені шығарғанда аниматор шақыру құны 15 мың теңге болады. Мамандар сізді әсем әнмен күтіп алып, келген қонақтармен бірге билейді. Және естелік суретке түседі.
Мұнда жұмыс істейтіндердің дені студенттер. Олар білім алып қана қоймай, бос уақытында еңбек етіп жүр. Осылайша өздерін жан-жақты дамытуды қолға алған. Сондай өнерлі жастардың бірі Мирас Әлімбек. Танысып қойыңыздар, менің бүгінгі әріптесім Мирас. Айтшы, Мирас, бүгіндікке қанша тапсырыс қабылдап үлгердің? 7-8 тапсырыс қабылдадым. 7-8. Түсінікті, ал әдетте күніне қанша тапсырыс түседі? Негіз 5-6 ғой. Айтшы, енді 8 тапсырыс, шамамен қанша қаражат таптың? 8-9 мың. Қараңыздар, шыны керек, мен мына арнайы киімді бірден шешіп тастадым, себебі өте ыстық. Ал Мирас 8 тапсырыс қабылдаған екен. Шаршады иә? Еңбек терден ақ байқалып тұр ғой, иә? Әкелшіпесті. Мен аниматор болып қызмет еткім келеді. Ендеше айтыңызшы, аниматорларға қойылатын талап қандай? Аниматорларға қойылатын талап ең алдымен бойлары ұзын болу керек, жауапкершілігі болу керек, және де біздің клиенттерді шығарған кезінде көңілді және жақсы билеп, әдемлеп шығарып беруіміз қажет болады. Бойы ұзын болу керек, потому что бізде жаңа киімі ровно сию үшін, қысқа болып қалмау үшін. Жауапкершілігі мол болу керек, кешікпеу керек. Бізге клиент заказ бергендіктен жаңағы көңілдегідей қылып әдемлеп шығарып беруіміз міндеттіміз. Иә, қанша дегенмен, себебі сол адамның өміріндегі ең маңызды дүние, мүмкін тұңғышы дүние келіп жатыр. Маңызды күндері болғандықтан біз әдемілеп жақсылап шығарып беруге тырысамыз. Бұл перзентханадан шығарып алу әдісі, ал басқа қандай іс-шараларға барасыздар? Ол кезде тағы қандай қызмет түрі қосылады? Біз тағы тек қана перзентхана шығару емес, туған күндерге барамыз, жаңағы юбилярды құттықтау, және де кішкентай баланың туған күніне сюрприз жасайды ата-аналары. Той бар. Той бар, садикта жаңағы балабақшаларда выступлениелер бар. Бірақ ол жерде біз сценарий бойынша жұмыс жасаймыз. Мысалға тойда қызмет ететін болсақ, біз ол жерде тек қана билеп қана қоймай, кішкентай балдарды ойнатып, көңілін көтертіп, ол жерде және ораторлық қызмет дейді ғой, сөйлеп, балдарды қызықтырып, жаңа қонақтар ата-анасы демалу үшін біз балалардың көңіл күйін көтеріп, солармен көбірек ойын ойнауға тырысамыз. Аниматор балалардың ғажайыпқа сенуіне ықпал ететін, оларға күлкі сыйлайтын мамандық. Ал бастысы, кәсіп пен еңбекті айналадағы адамдарға қуаныш сыйлаумен байланыстырған сала. Ауа райы қолайсыздық туғызғаны рас. Үлкен өлшемді киіммен билеу де оңай емес екен. Десе де, адамдардың жүзіндегі күлкіні көргенде шаршағаным басылды. Иә, достар, Дүрияға керемет. Дүрияға рахмет айтқымыз келіп отыр. Керемет сюжет болды. Иә. Тойларда көрген кезде ойлаушы едім, осылар мынаның ішінде қалай жүреді, қалай демалады, қалай көреді деп. Иә. Сөйтсем, кәдімгідей қиын екен, бірақ табысы да жаман емес екен. Иә, 8. Бір күнде 8. 15 мыңнан есепте қанша болады десең? Санай беріңіздер, достар. Тамаша. Ал біз естеріңізге сала кетейік. Мұна сыйлықты ұтып алу үшін бізге хабарласыңыздар. Сұрақты тағы да айта кетейік. Алматыдағы цирк қай жылы ашылды және де оның архитекторы кім? Иә, қарапайым сұрақ. Жауабын білсеңіз 275-0102 нөміріне дереу хабарласыңыздар. Біз асыға күтеміз. Әзірге жарнама. Жарнамадан кейін біздің жұлдызды қонақтарымыз жайғасады. Әңгіме дүкен құрамыз. Алыстамаңыздар. Құрметті көрермендер, бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Ал енді тілдесейік. Қайырлы таң, қалыңыз қалай? Сәлеметсіз бе? Қайырлы таң. Алло, деп отырсыз. Алло, бізді естіп тұрсыз ба? Техникалық ақау болды-ау деймін осы. Үзіліп кеткен сияқты, айтпесе сұраққа жауап берем деп талпынып тұреді, мына сыйлықты беріп жіберетін едік. Жарайды енді. Қайта хабарласыңыз, егер бізді естіп тұрсаңыз, басқа да көрермендер сіздерді күтеміз. Ал енді біздің студиямызға қонақтарымыз келді. Таңғы студияның төрінде Сармат тобы және әнші Лала Бақтынұрқызы. Қош келдіңіздер. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Қалай келдіңіздер? Немен келдіңіздер? Машинамен келдік. Қалай тұрдыңыздер? Әрең тұрдық шыны керек таң ертең ерте тұрып ұйқыға енгенде. Әдетте әншілер түске дейін ұйықтайды ғой. Жоқ, себебі кеше диплом алды ғой. Дипломды қорғап. Қорғап. 5 деген бағамен, қызыл дипломмен бітіріп, кеше содан кейін. Жүрген. Содан кейін кешке бағамен. Тамаша. Ал енді
Лала, сізді көпшілігіміз танимыз. Рахмет. Шығармашылықтан кішкене қозып қалған сияқтысыз, қайтадан шығып жүрсіз. Иә, бір екі үш жылдың аралығында. Қайта оралуыңызбен, қалай болып жатыр енді қазір? Шүкір, керемет, бастамасы өте керемет, концертпен басталдық. Негізі осы екі ай бұрын кішкентайды болдым. Рахмет. Сол 40 күндік күтім кезде маған ұсыныс түседі үлкен концертке. Мұқағали атамыздың үлкен еске алу кешіне шақырады. Содан кейін менде дайындық жоқ ешқандай. Сөйтіп ойладым, осы менің інім, туған інім Ерғабыл Бақтырұлы, және менің бауырым Біржан Матанов деген бауырымыз бар. Екеуінің жаңадан құрылған тобы, Сармат деген топ. Ойладым, осы кісілерге орайды берейін деп ше, осы концертте сендер ән айтып шығыңдар деп, бір жақсы ән шығарыңдар деп ойладым. Сөйтсем, бауырларым айтады, бірге шығып көрсек қалай болады деген ұсыныс болды. Сөйтіп, бір әнді шығардық, өзіміз авторский әніміз, бұл кісінің әні. Өте керемет шықты, халықтың ыстық ықыласына еніп, содан кейін сол әнмен пісімілі деп шығып жүрміз қазір. Тамаша. Ал енді Сармат тобы қашан құрылды? Неге Сармат? Екі жігіт қай жақтан болады таңса отырсақ? Енді Сармат тобы құрылғанына бір жарым жылдай болды. Басында топ ретінде емес, біз тойға шығу деген сияқты мақсатты сөйтіп бастадықты. Одан кейін келе-келе осында ойлар келіп, әндер жазып, шығып көрсек қалай болады деген сияқты ба. Біз өзіміз шығыстан болам, мен өзім шығыстан, Жарма ауданы, Қапанбұлақ деген ауылдан болам. Ой, берекелді. Енді отбасылық, бұлай отбасылық не ғой енді? Отбасымен бірге қосып, бір-бірлеріңізді, әніңіз екен. Отбасылық болғанда, кім-кім еміз ол жерде таныстыра кетсеңіз? Мен туған інім, Ерғабыл Бақтырұлы. Тумаған? Тумаған іміз. Енді жақында ғана дуэт жарық көрді, елім барда атты ән жазыңыздар, осы ән туралы айтып берсеңіздер, одан кейін дуэт жазу идеясы қалай пайда болды? Енді бұл әнді шығаратын кез, бұл бізге бірінші концерттен жаңа айтып кетті ғой, Ләлі. Концертке ұсынысы, концерттен кейін барып, осы әнді шығару керек болды. Мұқағали Мақатаевтың сөзіне жазылған ән шығу керек болды. Содан кейін енді тұрысып, бір аптаның ішінде шыққан ән ғой. Бір аптаның ішінде шықты. Әні кімдікі? Әні мен. Сіздікі. Керемет. Сол уақытқа дейін сазгерлік танытып, қандай әндер жаздыңыз? Жазып бедіңіз жалпы? Әндер көп жаздым, бірақ алғашқы әнін осылай жарыққа шығып тұрған алғашқа. Ой, бәрекелді. Түсінікті, керемет, құтты болсын. Рахмет. Енді, Лала ханым, жоспар қандай? Енді шығып жатыр дедіңіз ғой бағана? Иә. Енді алға қойған жоспарлар қандай? Жоспар енді халыққа бұл әнді таныту, өйткені бұл елім барда деген ән ел үшін кішкене жастарға да тараса екен деп. Тек үлкен кісілер тыңдау емес, жастарға да тарау бүкіл қазақ еліне тарау мақсатында шығарылған ән ғой. Тамаша. Ал енді жігіттердің бұлайша айтқанда сіз продюсер болсыз ба? Жоқ әлде жол көрсетіп, жай қолдау көрсетіп. Айта алмаймын, бірақ енді жол көрсетуші бұл кісілерге көптеген реклама керек, көптеген шығу керек, өздерін көрсету керек, себебі бұл кісілер өте талантты. Менің інім болса бес аспап, бізді әке-шешеміз, әкеміз Бақтынұр Рзақнұлы, анамыз Ақиқат Дәулеткелдіқызы, екеу Қытай Халық Республикасында үлкен профессорлар. Бізді екі жасымыздан бастап тәрбиелеп өсірген. Музыкаға, биге. Музыкаға, әнге, биге, мамам балеттен сондай екі жақтан бізді тәрбиелеп өсіргеннен кейін, бес аспап болған кейін, інімді де мына бауырымыз болса, бұл бауырымыз болса қазіргі таңда филармония, Жамбыл атындағы филармонияда жұмыс жасайды, консерватория бітірген, сондай опера дауысты, керемет дауысты ініміз. Сол осы екеу қосылған еген екеуін жағында жол көрсеткім келепті.
Және өзімде шығып қалам деген мақсатта десем. Сізді күтеміз. Тезірек сахнаға қайтадан енді оралып жатырсыз ғой, ары қарай тоқтап қалмай өрбіте беруіне тілектеспіз. Енді мен сіздердің дауыстарыңызды естігім келіп тұр, әндеріңізді тыңдаймыз ғой, бірақ аспаппен келген екенсіздер, неге бір ән сұрамасқа деймін да? Әрине, әрине. Бізде мен сармақ тобын білесіздер, қазақ жерінде ежелгі тайпалардың бірінің атауы. Сол себепті бізде енді сармақ тобы деп топтың атын қойған себебіміз әрине осы қазақтың ескіре есті өнерлерін қайтадан жаңғырту мақсатында көптеген әнімізді негізі сайттардан тыңдап көрсеңіздер болады. Горловой пениямен өзім айтам, әрме қарай дәстүр әнімен ұштастыра отыра. Ту, соны үйрене алмадым мен. Қалай бір көрсетсеңші бір. Деп айта береміз. Қалай тырыстым үйде ше? Ешкім жоқ кезде жасайсың ғой оны енді. Көршілер, есіктің бәрін жауып қоясың дейді. Кеймейді ғой дауыс. Бәрекелді. Ән тыңдай. Қолыңыз босаса хабарласыңыз, екі күнде үйретіп қоямын сізге. Қалай үйретеді екенсіз? Не жеу керек, не ішу керек? Не жеу керек? Бір нәрсе жеу керек болу үшін? Жеуге керек негізі. Айттым ғой. Көп жемеу керек. Бәрекелді. Су ішіп ауырып алсаңыз болды, арада шыға бересіздер. Өзінің қырсыры бар. Ангина болу үшін. Ал енді рұқсат болса, жалпы естіліп тұр ғой, естіліп тұрса енді қалған дерінен бір тамаша бео айдай әнін шырқап берейік. Әрмен қартай кете береді. Өздеріңіз көресіз. Бағыз сіздерде. Сөзім қымбат белуайдай Бекер қарап отырған Жараспайды Өлең сөзден бастайын Аз насихат белуайдай Бұлдырғым мен бұйылдай Қолда жоқтың қиынай Осыраның жүзінде Аударылған дүниай Жүрушедік той-тойлай, құрғым келмеу бір байлай, әне іздеп келгенде, сөйлесе егін қайлай. Жарлы болса да, ойтыр сізге тілге бай Сөйліп сізге келгенде, орын бордың алдында Тағалаған жорғадай Сөйле тілім жалықпау, жақпа жақсы қалыққа Білгеніңді айтпасаң, тыңдар сөзің бар деген Біздер айтар қалыққа Айтарыңды анықта, қуғыстай шалықта Жақсы менен жаманды, қаусарма жақ қызыл тіл Көп үшінде алықта, болдамайдың әнеді Осылай ұлып ән салсам, домбырамның сәнедің біз жарнамаға кезек береміз. Жарнамадан кейін тағы да бір жаңа әннің тұсауын кесеміз. Yeah.
келді. Ай, келді. Қандай керемет. Лала, сенің бейіндей бейді ешкім біле алмайды менің ойымша бар. Мен шыны керек, жаңа ғана ана жерде отырып, көзім бақырайып, аузым ашылып, негізі өнерлеріңізге тәнтімін. Басын дейіп қойын бұл. Көп-көп рахмет, енді тоқтамаңыздар. Кореялық актерлер. Біз сіздерді күтеміз тағы да. Жаңа әндеріңізбен, жаңа шығармашылықтарыңызбен күтеміз. Ал, құрметті достар, бізге берген уақыт осымен тәмәм, бірақ біздің әріптестеріміз эфирді әрі қарай жалғастырады. Сонымен кезекті біз Дарья Александрова және Жанбай Жанбаевқа береміз. Спасибо большое. От вашего исполнения мурашки были. Я Жанну, пока вы пели, я Жанну говорю, боже мой, у меня мурашки. А он говорит, сразу видно, профессиональные певцы, прям вот сразу профессионалы отучились, говорит. Это было нереально. Спасибо вам большое, да, низкий вам поклон. Сармат рахмет, сізге көп-көп рахмет сізге. Пери, Асет. Бастаемся. Да. Ну а мы продолжаем.